Оңтүстік Қазақстанда тұңғыш рет виртуалды жоба іске асырылатын болады. Енді 14 пен 25 аралығындағы шымкенттік 20 мүгедек жас үйінде отырып ақ білім алу мүмкіндігіне ие болып отыр. Даму жастар қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен және де Қазақстандық бота қоғамдық қорының қаржыландыруымен жүзеге асырылатын жоба осы жылдың наурыз айынан бастау алып 12 айға созылатын болады. Жоба барысында оқушылар үш пән бойынша оқудан өтеді. Олар ағылшын тілі, кәсіпкерліктің негізі және де компьютер сауаттылығы. Сондай-ақ оқу барысында тәлімгерлерге психологиялық көмек те беріліп тұратын болады. Бастама ұйымдастырушыларының айтуынша, көп ішінен осы 20 баланы таңдап алу оңайға соққан жоқ екен. Шымкент қаласында 300-ге жуық мүгедек жасөспірімдер тіркелген. Соның арасынан біз 20 баланы іріктеп алдық. Олар өте ақылды, өте дарынды. Ары қарай осы жоба біткеннен кейін олар өз интернет арқылы өздеріне жұмыс табу керек. Интернетпен заказ алу керек, тапсырма алу керек өздеріне. Бұл жоба өте керемет, ерекше, себебі ол Қазақстанда бірінші рет басталып жатыр. Оқу барысында барлық оқушыларға нетбуктер беріледі. Оның көмегімен балалар үйінен шықпай-ақ интернет арқылы онлайн жүйесінде мұғалімдерден сабақ алып, түрлі тапсырмаларды орындайтын болады. Бағы жанып осындай бастаманың қатысушысына айналғандардың бірі 17 жасар Дарья Кирикова. Мұндай мүмкіндіктің туғанына оның өзі де, анасы да қуанышты. За компьютером ей интересно работать. Қызым үшін компьютер алдында отырып оқу өте қызықты. Мектеп бағдарламасында біз таспа арқылы игерген болатынбыз. Осы жобаның көмегімен біраз жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. 12 ай бойына тәлімгерлер интернет арқылы жұмыс істеуді үйренеді. Жоба соңында 12 оқушы жұмыспен қамтылатын болады. Ал қорытынды емтиханда ең үздік нәтиже көрсеткен 4 оқушыға нетбуктер сыйға беріледі. Баян Бақытжанқызы, Талғат Елеубеков, Нұржан Ақжолов, Оңтүстік Ақпарат. We'll be right back.